Осы бесік және бесік жыры кеше, бүгін, ертең тақырыбын зерттеу барысында мен өзімнің әжем Жиенәлі Табиғат Өтемісқызынан бесіктің құрал-жабдықтарын және де жас ұрпақтағы маңызы туралы сұрадым. Әже, бесіктің құрал-жабдықтары қандай? Қызым, сұрағың орынды. Бұл бесік деген біздің арғы ата-бабаларымыздан бізге кейінгі ұрпаққа мұра болып келе жатқан құнды дүниелердің бірі. Бұл бесік негізінен ағаштан жасалған және темірден жасалған түрлері де болады. Мынау кішкентай жастағы балаларға темірден жасалған түрі. Бұл бесікте құрал-жабдықтары негізінен астында қалың бөстегі болады. Одан кейін мынау жастығы, жастықтан кейін екі кішкентай жастықшалары болады. Енді осы баланы бөлегенге де пайдаланатын екі тартқыш, алдыңғы және артқы тартқыштары. Бесікті жыл мезгілдеріне байланысты қалың жапқышпен жауып қояды баланы бөлегеннен кейін. Жаз мезгілінде шұқа жапқышпен жабады. Ата-бабамыз ырымдап, ер баланы бесікке бөлегенде басына пышақ, болмаса да басқа да киелі дүниелерді қойып қоятын болған. Енді баланы бөлеген кезде, әрбір бөлеген кезінде аналар оны жаңағы аластап, әртүрлі бәледен алас деп аластап бөлейді. Қазірде де оның жаңағы мәнісі кеткен жоқ. Қазірде де үнемі баланы бөлегенде алдымен аналар аластап алады. Бесіктің қазіргі замандағы қандай маңызы бар? Қызым, бесіктің әлі күнге дейін маңызы өте зор болып саналады. Әсіресе мына қазақ ауылдарда бұл бесік әлі баланы бөлеу үшін пайдаланылады. Ол бесікте бала жылы жатады және қолы аяғы ербеңдемей тыныш ұйықтайды. Яғни бұның маңызы әлі де зор, өз несін жоғалтқан емес. Ал енді заманауи қалалық жерлерде қазір ол бесікті көп пайдалана бермейді. Заманауи бесіктер де шығып жатыр қазір. Енді бұл бұрыннан ата-бабамыздан келе жатқан бесіктің қазақ ауылдарда әлі мән мағынасы өте жоғары.